Karatau Küyşülük Mektebi'nin negizin kalaushı, halk kompozitori Sügür Әліұлының esimin bilmeytin kazak jok şığar. Al Дәулескер Күйшінің şığarmalarını notağa tüsürüp, bugünkü ұрпаққа жеткізген Жайлыбай Иманалиев туралы білу-білмеуіңіз екіталай. Ақсақал Сүгір бабамыздың көзін көріп, батасын алған аз қазақтың бірі екен. Қазақ теледидары мен радиосының ардагері, күйші, журналист. 80-ді еңсерген қария қос жанарынан айырылыпты. Бірақ көкірегі сайрап тұр. Алтын қоржын, алтын қыздары амансыңдар ма? Ol küyşülük öner, Kuday vermese oku men ala almaydı eş vaqta. Okuğandan küyşülük bar o tölegende. Allah'ın bergeni koy köpürme sonunda. O Sügürde onu köbüsü tartalmadı koy, alınmadı. Tölegende de Sügürde. Белгілі диктор, Қазақ радиосының ардагері Аманжан Еңсебаев, Жайлыбай Иманалиев алтын қорға жазып сақтаған әрбір күйдің тарихынан хабардар. Өзім куә болғанмын дейді. Ал Сүгірмен кездесу жайында аңызға бергісіз әңгімелер әлі де ел аузында. Мен Дәулеткерей мен Тәттімбеттің күйлерін тартам, Құрманғазыны тартам, Құрманғазы мен Дәулеткерейді тарта беретін күйшілер жоқ тұғын. Соны мияған әуестеніп келіп, қолымды алмаймын екен. Басқаңды қайдам депті Сүгір. Басқа әншілерге күйшілер тыңдап концерттен кейін. Мына Солақайдан бірдеме шаға түбінде. Өзі Солақай ғой. Өзім туралы бір ауыз жақсы сөз пікір қалдырған адам ғой. Мен болашағымнан үміт күттім. Мен де соны қайталайын деп Сүгірдің күйлерін жинастыра бастадым. Орындаушылары бар екен, тек Созақ ауданы ғана тартады, басқа жерде ешкім білмейді Сүгірдің күйлерін. 66 жылдан бастап жинай бастадым. 300 күй жинадым. Содан енді күйлерді носаға түсіретін адам қиын. Ешкім түсіре алмайды. Содан бірнеше жыл іздеп белгілі күйші Мұхит Айтқалиевті табады. Кәсіби маманның орындауымен нотаға түскен Сүгір күйлерін 1975 жылы Қаратау шертпелері деген атпен жинақ етіп шығарады. Құрманғазы атындағы өнер институтында Қаратаудың шертпелері деген оқулық ретінде күй тарих туралы оқулық ретінде әлі күнге оқылады. Жастар содан білім алады. Бұл Жолбайғаның үлкен еңбегі. Жолыбай Иманалиев қазақ теледидарында 10 жыл жұмыс істеді. Керме атты авторлық жоба жасады. Одан бөлек Домбыра дастан бағдарламасы арқылы халқымыздың дәстүрлі өнерін зерттеп, марғасқа күйшілердің шығармашылық портретін жасады. Алғашқы хабары Нұрғисаның домбырасы. Күй тарта алатын адам болсын. Күй тарта алмайтын адаммен мен сөйлеспеймін дейді. Сондай тентектеу өзі ғой. Нұрғисаның мінезі өте шатақ адам болатын. Содан мені Нұрғисаның жазуға барасыз, әйтпесе сен жұмысқа алмаймын деді. Содан Нұрғисаны аман есен жаздым, жақсы ұдашым болып, домбырасын шемпу жасадық, өзінің үйінде түсірдік, біздің үйде түсірді, студиядан жазды. Содан Нұрғисаның домбырасы болып эфирге шықты ғой, сұмдық. Әр апта сайын береді, әр апта сайын береді жаңағы Нұрғисаның домбырасын. Осылайша Дәулескер күйші Нұрғиса Тілендиевтен алғаш рет сұхбат алған тілші ретінде теледидар тарихында есімі қалды. Қазақ радиосының алтын қорында Кауфманның күйі бар. Ол күйді ең алғаш осы алтын қорға жазған осы Жолыбай ағамыз. Сол күйдің жалғыз данасын Жолыбайға алып кеп Қазақ радиосының алтын қорына өткізді. Бұл күйді белгілі өнер зерттеушісі Ақселеу Сейдімбек ширек ғасыр бойы іздеген екен. Алайда күй табылып алтын қорға жазылған тұста Ақселеу ағамыз өмірден өтіп кеткен еді. Ал өнерге деген адалдық пен биік парасаттың үлгісі болған Жайлыбай қарт домбырасын әлі де қолынан тастамай келеді.